Бұдан былай жерлеуге арналған бос орындар кадастрлық картаға енгізіледі. Бұл туралы облыстық мәслихат сессиясында айтылды. Бұдан бөлек тағы қандай сұрақтар қарастырылды тілші сюжетінде. Павлодар облысында жерлеудің және зираттарды күтіп ұстау ісін ұйымдастырудың қағидаларын бекіту туралы шешім жобасы ұсынылған еді. Бұл шешім жобасы Қазақстан Республикасындағы жергілікті мемлекеттік басқару және өз-өзін басқару туралы заңына сәйкес Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрінің 2019 жылғы 31 мамырдағы нөмір 48 бұйрығымен бекітілген жерлеудің және зираттарды күтіп ұстау ісін ұйымдастырудың үлгілік қағидаларына өзгерістер енгізілуіне байланысты сәйкестендіру үшін енгізіліп отыр. Шешім жобасы Павлодар облысының кәсіпкерлер палатасымен қоғамдық кеңесімен келісілді. Сондай ақ жеке кәсіпкерлік субъектілерін мүдделерін қозғайтын нормативтік құқықтық актілердің жобасына сараптама жасауға құқығы бар аккредитациядан өткен қоғамдық бірлестіктердің 10 қорытындысын алды және тұрақты комиссияда қарастырылды. Аталған актыны қабылдау жалпы талаптарды белгілеуге және қайтыс болғандарды жерлеу жүйесін оңайлатуға санитарлық нормалар мен зираттарды абаттандыруды қамтамасыз етуге ықпал етеді. Басқарма басшысының сөзінше айтарлықтай күрделі өзгерістер енгізілмеген, тек зираттардағы бос орындар кадастрлық картаға енгізілетін болады. Осылайша бос орындарды бірден анықтауға болады. Павлодар облыстық мәслихаттың 2019 жылғы 27 қыркүйектегі номер 381 және 34 Павлодар облысындағы жерлеудің және зираттарды күтіп ұстау ісін ұйымдастырудың қағидаларын бекіту туралы шешімнің күші жойылды деп тану туралы шешім жобасы. Бұл шешім жобасы Қазақстан Республикасының құқықтық актілерін туралы заңына 27 бабына сәйкес әзірленді. Аталған актіні қабылдау және жалпы ескі нормалардың күшін жойып жаңа қағидалардың қабылдауына мүмкіндік береді. Басқарма басшысына жаңа депутаттардың тарапынан көптеген ұсыныстар болды. Жалпы осы дін істерге байланысты, осы қабілдер мен зираттарды ұстау ережелеріне байланысты сол сұрақтарды келесі отырысқа дейін қарап кетсеңіз деген ұсыныс. Бұдан бөлек сессия барысында 16-30 сәуір аралығында саяси партиялардан ұсыныстар жинау бойынша жұмыстар жүргізілгені сөз етілді. Ол Павлодар облыстық мәслихатының депутаттарын сайлау жөніндегі бір мандатты аумақтық сайлау округтері бойынша округтік сайлау комиссияларының құрамдарын сайлау туралы болды. Округтік сайлау комиссиялар құрамы 5 мүшеден тұрады. Комиссия мерзімі 5 жылды құрайды. Әр саяси партия бір үміткер ұсына алады. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.